Солтүстік Қазақстан облысында 16 жол учаскесін су басты. Біреуінде көлік қозғалысы шектелді. Оқиға орнында құтқарушылар, әскерилер мен полиция қызметкерлері жұмыс істеп жатыр. Арнайы жасақтар қауіпті аймақта орналасқан Уәлиханов, Мүсірепов, Ақжар және Тайынша аудандарына жіберілді. Қазір табиғи апаттың алдын алу мақсатында елді мекендерде су сорылып, бөгеттер нығайтылып жатыр. Нұрмұхамбет Құсайынов Бәйтерек ауылында тұрады. Қарғын судың үйіне кіруге шақ қалғанын айтады. Коммуналды қызмет жұмысшылары елді мекенде күндіз-түні кезекшілік атқарып, көшелерді тазартып жатыр. Мына жерлердің бәрі суға кетеді. Мына ойлар былтыр қараз болғанда өзі су болған бұлар. 8-9 күн болып қалды деймін бұларды жұмыс істеп жатқан. Мысалы, неше жыл тұрасыз осындай қарды көрдің бе? Қарды мен бұнда 4 жыл болды тұрғаныма. Бұндай қарды көргім жоқ. Адамдар мен қорадағы малды қауіпсіз жерге орналастыратын арнайы орындар жасақталып жатыр. Жергілікті кәсіпкерлер тұрғындарды азық-түлікпен қамтамасыз етуге көмектеседі. Ауыл шаруашылық фермерлермен келісім шартқа отырғамыз. Мына бүкіл ауылдық округтің малдарын өзінің баздарына апарып, жем шөбімен қамтамасыз етуге. Су тасқыны болу мүмкін 87 елді мекен бақылауға алынды. Ірі өзен көлдерде кептеліс болмау үшін мұз жару жұмыстары жалғасуда. Табиғи апаттың алдын алу мақсатында облыс қазынасынан қосымша 525 миллион теңге бөлінді. Мынау сарбалшық пен құм қоспасы суға тосқауыл бола алады. Жыл басынан бері облыста осындай 37 мың қап инертті материал әзірленді. Су деңгейі көтеріле қалса, қаптар бөгеттерді нығайтуға көмектеседі. Петропавлдағы Ұлттық Ұлан әскери академиясының курсанттары да бірнеше күннен бері тұрғындарға қолғабыс етуде. Олар ауыл іргесіндегі бөгеттерді бекітті. Жұмыла көтерген жүк жеңіл, сол себепті осы істі, осы түскен мәселелерді алдын аламыз. Онда 103 адам келдік, барлығымыз әскери академиядан осы шараны жүргізуге. Жыл басынан бері өңірде 2 миллион текше метрге жуық қар шығарылды. Көше үйлердің аулаларынан 170 мың текше метрден астам су сорылды. Бұл соңғы 7 жылдағы рекордтық көрсеткіш. Елмира Каленова, Ерлан Қалиев, Қазақстан ұлттық арнасы, Солтүстік Қазақстан.